Семейде отқа оранған жатақханадан бүгін түнде 200 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Өрт шамамен түнгі сағат 1-де Селевин көшесі бойындағы 5 қабатты жатақханадан шыққан. Ондағы бірінші қабаттағы бөлме отқа оранған. Өрт сөндіру қызметінің күшімен 79 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Олардың ішінде 20 бала бар. Жоғары қабаттағыдан тағы 19 адам автобаспалдақтың көмегімен шығарылған. Барлығы номер 35-ші мектепке орналастырылды. Ал 162 адам жатақханадан өздері шыққан көрінеді. Өрт сөндіру барысында ер адамның мәйіті табылды. Тілсіз жауды өрт сөндірушілер 1,5 сағаттан кейін сөндіріп үлгерді. Олардың айтуынша, бірінші қабаттағы бір бөлме, ондағы есіктер, тұрмыстық техника мен дәліздегі электр сымдары жанған. Өрт сөндіруге жеке құрамнан 25 адам мен 8 арнайы техника жұмылдырылған. Өртті барлау және сөндіру барысында өрт шыққан бөлмеден жаңа қаза тапқан ер адам сүйегін алып шықты. Өрт жаңағы 20 метр, шаршы метр жерді қамтыды. Қазіргі таңда жаңа қаза тапқан ер адамның аты жөні анықталуда. Өрттің шығу себебі бойынша болуы мүмкін шамамен 3 нұсқа қойылып отыр. Қазіргі таңда ол бірінші нұсқа өтті әдейі жағу мүмкін, екінші нұсқа жаңа ашық отты пайдалану кезде абайсыз болу, жаңа үшінші нұсқа жаңа электр құрылғыларын пайдалану кезде өрт қауіпсіздік шараларын сақтамау. Сейчас 40 нам поступил вызов. Түнгі сағат 1-ден 40 минут кеткенде бізге 102 пультінен өрт оқиғасы туралы хабар түсті. Оқиға болған орынға жедел жәрдемнің 2 бригадасы жіберілді. Біраз уақыттан кейін зардап шеккендер саны көп деген хабарламадан соң өрт болған жерге тағы 4 бригада жөнелтілді. 9 адам зардап шекті, олардың ішінде 4, 8, 9 айлық сәбилер мен 1 жас 9 айдағы 4 бала мен 2 ересек адам бар. Әйел мен ер адамға иіс тиген. Өкінішке орай мөлшері 40-45 жастағы ер адам қаза болды.